Біріншіден сол жас өспірімнің өзінің ішкі иммунитеті, стержені мықты болу керек. Ол үшін отбасындағы тәрбиесі дұрыс болу керек. Ата-анасы оған қатты көңіл бөліп, кіммен араласып жүр, қандай достармен араласып жүр, тағы да басқа да сондай баласына қатысты мәселелерді біліп, соған аса мұқият болу керек, көңіл бөлу керек. Және одан кейін жалпы мынау арнайы осы саланы бақылайтын арнайы күштер, арнайы мекемелер осы нәрсеге қатты көңіл бөлу керек. Өйткені жалпы қазір жастардың арасында тіпті бағанағы мектеп қабырғасында да, мектеп жасындағы балалардың арасында неше түрлі синтетикалық сол наркотиктер тарап жатқаны белгілі. Өкінішке қарай жастарымыздың арасында көп тәуелділік болып жатыр. Бұған енді сол қоғам болып, отбасы болып, және сол арнайы соны бақылайтын, сондай дүниелерді тарататындарды құрықтайтын мекемелер атсалса, иншалла нұр үстіне нұр болады.